Елімізде әскери саланы цифрландыру қалай жүзеге асып жатыр? Аталмыш саланың жұмысын жеңілдету үшін қандай жаңашылдықтар енгізілмек? Ұрыс кезінде танк кабинасына қалай үңілуге болады? Әскерді қашықтықтан басқару мүмкін бе? Толығырақ цифрлық Қазақстан бағдарламасының бүгінгі санында. Кез келген саланы цифрсыз елестету мүмкін болмай тұр. Соның бірі әскери қызмет. Цифрлық технологиялар бейбіт тұрғындардың тыныштығын күзететін отан қорғаушыларға қателіктерін жедел түзетіп, нақты уақыт шегінде дұрыс тактикалық шешімдер қабылдауға көмектеседі. Ұрыс даласынан тыс жерде де цифрлық технологиялардың көмегі зор. Цифровая армия подразумевает собой цифровизацию почти. Цифрлық армия тіркесінің мағынасы қорғаныс министрлігінде жүзеге асырылатын барлық процестерді цифрландыру дегенді білдіреді. Айталық, көз алдыңызға жуырда енгізілетін жаңа электронды әскери билеттерді елестетіңіз. Бұдан басқа цифрлық полигонымыз тағы бар. Күнделікті тірліктегі іс-әрекеттер мен процестерді осылайша цифр тіліне аударамыз. Цифрлық Қазақстан бағдарламасына сәйкес, біз қағазбен жұмыс істеуден арылып, бәрін автоматтандыруға, яғни цифрландыруға міндеттіміз. Бұдан былай құжаттарды алу үшін басталатын әскери комиссариаттардағы ұзын сонар кезектен де құтыламыз. Әрине, ол да цифрландырудың арқасында жүзеге асады. Әскери ведомстваның басқа да қызметтеріне жүгіну үшін тіпті үйден шығудың да қажеті болмай қалуы мүмкін. Такие процессы, как постановка на учет, военкомат. Біз әскери комиссариатта есепке қою, әскери билеттерді беру, тағы да басқа мемлекеттік қызметтерді цифрландыруды жоспарлап отырмыз. Яғни, соғыс ардагерлері мен әскери қызметші лерге қажетті анықтамаларды қазірдің өзінде үйде отырып халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы алуға болады. Биылғы жылы тағы да бірқатар мемлекеттік қызметтерді автоматтандыруды қолға алып жатырмыз. Ал шынайы әскери ұрыс кезінде де цифрландыру көмекке келеді. Қазіргі таңда бақытымызға орай тек оқу-жаттығулары барысында болуы мүмкін. Әзірленген цифрлық полигон жобасының арқасында әскерлерді басқару және жіберген қателіктерді түзету жұмысы жеңілдейтінін айтады мамандар. Макет цифрового полигона, который предназначен для контроля. Цифрлық полигонның макеті әскери дайындық кезіндегі процестерді басқару және бақылауға арналған. Сондай-ақ ол брондалған нысандардың экипаждарын оқытуға кететін шығын мен уақытты да үнемдеуге ыңғайлы. Полигон танктердің кешендерінен ақпарат алу жүйесі мен нысанаға тигізудің бейне бақылау құралымен жарақтандырылған. Сонымен қатар полигон брондалған нысанның оқ ату жолын бақылайтын инфрақызыл датчиктермен жарақтандырылған. Бұл құралдың әсіресе түнгі атыс кезінде пайдасы зор. Полигондағы нақты уақыттағы жағдай туралы барлық ақпаратты командирлер де курсанттар да ала алады. Бұл оларға қатарластарының қателігін бірден көріп, болашақта ағаттық жібермеулеріне мүмкіндік береді. Ал командирлерге оқу операциялары туралы мәліметтерді жүйелеп, қорытынды жасау жеңілдей түспек. Имеется программное обеспечение, которое... Әскери дайындықтың қорытындыларын жинап, оны сараптап, бұл мәліметтерді құрылымдап, дайын құжат түрінде беруін қамтамасыз ететін арнайы бағдарлама бар. Бұл кестелер немесе бөлімше командирінің бағалау тізімін жасауына қажетті есептік тізімдер. Жалпы айтқанда бұл жүйе бүгінгі таңда тек полигондарда қолданылуда. Ал Қазақстанның қарулы күштерінің полигондарында осы жүйелермен жарақтандыру алдағы уақыттың жоспарында. Бұл жерде берілетін мәліметтерді қорғауға баса назар аударылуға айрықша құпия ақпараттың бірде бір байты бөтен адамдардың қолына түспеуі тиіс. Вся система передается по жүйе ең жоғары жылдамдықты желі арқылы береді. Мәліметтерді жіберу LTE технологиясына негізделген. Жүйе өте құпия санаты бойынша қорғалған. Бір артықшылығы бөлімше командирі немесе лауазымды тұлға өз міндеттері бойынша полигоннан ұзап кетсе де, әскери дайындық жүріп жатқан кездегі барлық процестерді қашықтықтан бақылай алады. Яғни планшетте, ноутбукта немесе өзінің автоматтандырылған жұмыс орнында енгізілген бағдарлама бойынша логин мен құпия сөзді теру арқылы кіріп, тіпті танктың ішіндегі бейне бақылау камерасына қосыла алады. Осылайша цифрландыру ұғымы күнделікті өмірімізге дендеп еніп жатыр. Жақын уақытта әскери саланың өзі толықтай цифрландыру жүйесіне көшетініне күмән жоқ.